білмеймін Жоқ, ғой. мен сізге айттым ғой жаңа, 88-жылы салынған. А, иә, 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 түсіндім, түсіндім. Міне, көпірдің үстінен өтіп бара жатырмыз. Бұл енді мына шетте тұрғанымыз, Фариза, сол жаңа сен айтқан Джорджтаун ба? Иә. Оң жағымыздағы. Осы островтың бәрі Джорджтаун. А, осы жердің барлығы Джорджтаун ба? А. Почему? Африка. Джорджтаун — это и есть Пенал, нет? Нет, нет, Джорджтаун — это именно английский городок. А, Африкада микроволновка. Міне, кіреберісте көпірден өттік, астынан кеме өтетін жерінен өттік. Ары қарай қысы, міне, жаңағы Джорджтаун деген кезінде жаңағы ағылшындардың, отарлаушылардың салған қаласының орны екен. Енді қазір болса да жаңа үйлер салынып кеткен. Кран тұр, кран. Кран. А, кранға ұқсайтын, кран емес, ол жерде электр тоғы. Қандай? Жоқ, ана жерде Свет тартылған. Жоқ. Ана жерде бір кран тұр еді ғой, соны көріп қалған болу керек. А, е, қойып па?